Соңғы жылдары ұлттық сусын қымызға деген сұраныс артып отыр. Жаз мезгілдерінде саумал іздеп, қышқылтым қымызға құмартқандардың қарасы көп. Қысты күніде бұл сусынға аңсарымыз ауатыны рас. Және бие байланбайтын мезгілдегі сұранысты қанағаттандырудың да сәті түскен секілді. Құрғақ саумал дайындайтын өндіріс ашқан Семей өңіріндегі шаруа қожалығы тиімді агробизнесін қалыптастырған. Адам баласы ең алғаш жылқыны қолға ежелгі Қазақстан аумағында үйретіп, жылқының еті мен сүті ұлттық ағзамыз бен сусынымыз болса да, бие сүтін құрғатып, одан құрғақ ұнтақ алу алғаш осыдан 10 жыл бұрын Германияда пайда болды. Құрғақ бие сүті өндірісі елімізде соңғы 5 жылда ғана тарала бастады. Семейдің іргесіндегі игеру шаруа қожалығы саумалды құрғатып, ұнтақ жасауды 2011 жылы бастаған. Сол кезден бастап зерттеулер жүргізіп, сублимацияланған бие сүтінің пайдалы қасиеттерін дәлелдеген. Бұған дейін ерекше өнімді төмен бағамен тапсырыс берушілерге таратып келген. Жақында құрғақ саумалды отандық дәріханалар мен шетелге бөгетсіз сатуға мүмкіндік беретін арнайы сертификат алыпты. Қазір республика аумағындағы дәріханаларда сату бойынша келісімге қол қойып жатырмыз. Сәйкестік сертификатын біз 28 тамызда алғанбыз. Өніміміз әлемдік стандартқа сай, ешқандай да кем емес. Зертханалық тексерістер бізде әрбір өлшемге жеке-жеке жүргізіледі. Яғни өнім шығарған сайын біз оны зертханаға береміз. Сосын сертификациялық комиссияның қорытындысынан соң біз оны жекелеп сату үшін қаптамаға қаптаймыз. Құрғақ саумал өндіру 4 кезеңнен тұрады. Біріншісі әрине сауын. Мұнда сауыншылар қолмарына ерітінді мен зарарсыздандырып, өте таза сауады. Екінші кезең жаңа сауылған сүтті тоңазытқышта 40 градус суықта жылдам қатыру. Себебі саумалдың пайдалы қасиеті 20 минут ішінде жойылып кететін көрінеді. Үшінші кезең соңғы технологиямен жасалған сублимациялық аппаратта сүт судан бөлініп алынады. Ал бие сүтінің 90% судан тұрады екен. Сонда сүттің тек пайдалы қасиеттерге ие құрамы ғана қалады. Ал ең соңғы 4-ші кезеңде дайын өнім алып жүруге сақтауға ыңғайлы вакуумдық қаптамамен қапталады. Енді жылқы сүтінің ерекшелігі ана сүтіне ең жақын жылқы сүті, альбуминдік қасиетке көптеген ауруларға ем болып табылады. Мысалы, жүрек, қан тамыр аурулары, өкпе, бауыр, бүйрек, асқазанда тез қорытылады, оңай қорытылады. Және ағзаны қалыпқа келтіреді, жаңартады ағзаны. Жылқы сүтінің құрамында адамның иммунитетін арттыратын С дәрумені көп, керісінше холестерин аз. Бір қызығы саумалды құрғату ісі Германияда басталса да, Қазақстанның өніміне сұраныс жоғары екен. Еуропа елдерінің, Ресейдің ғалымдармен, профессорлармен бірге жұмыс істедік. Ол кісілердің айтуы бойынша біздің сүтіміз өте құнарлы. Жерімізге, шөбіміздің әртүрлілігіне байланысты, суымызға байланысты өте жоғары баға беріп жатыр ғалымдар. Бірегей өндіріске шикізат цех іргесіндегі сауын залынан келеді. Қазір мұнда 50 бие сауылып отыр. Күніне 6 рет сауылғанда бұлардан шамамен 100 литр саумал алынып, одан 10 келі құрғақ ұнтақ шығады. Болашақта бұл көлемді 3-4 есеге дейін арттыру көзделіп отыр. Себебі қазірдің өзінде Солтүстік Корея, Германия сияқты елдер семейлік өнімге құда түсіп отыр. Құрғақ саумалдың әлемдік нарықтағы келісі 68 мың теңге тұрады. Бірақ нарық сақтау үшін біз бағаны сәл төмендетеміз. Өнімнің өзіндік құнын төмендетуге біздегі жағдай мүмкіндік береді. Ал жалпы әлемдік нарықта бір келі құрғақ саумал $200 тұрады. Қазір біз бағаны 30 мың теңге көлемін ұстап тұрмыз. Қазақстан Республикасы аумағында дәріханалар арқылы сату үшін біз өнімді одан әрі төмендетеміз. Семейлік цех құрғақ саумалды 2 түрлі қаптамада шығарады. 20 грамдық қалташада және балалар тағамы үшін мынадай үлкендеу түрде болып келеді. Ал жалпы құрғақ саумал медицинада, тамақ өндірісінде, косметологияда, ғарышта кеңінен қолданылады. Содан болар, тыңнан түрен тартқан бұл өндірістен кейін іле-шала құрғақ саумал шығару ісі Қарағанды, Павлодар және Алматы қалаларында жалғасын тапты.